Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Талғат Бейбарыс Талғатұлы. Мен 409 группа студентімін. Бізге берілген тақырып өкпе аускультациясы. Өкпе аускультациясы ең бірінші бізде ол жаңағы бұғаны үстінен екі ойығынан тыңдаймыз. Симметриялық бірінші. Одан кейін біз бұғаны асты ойығынан тыңдаймыз. Симметриялық тоже. Одан кейін біз екінші қабыртқа аралықта бұғаны сызығынан тыңдаймыз. Бұны да симметриялы тыңдаймыз. Екінші бізде ол екінші қабыртқа аралықта тыңдаймыз. Тоже симметриялы тыңдаймыз. Үшінші қабыртқа аралықтан ол сол жақтан тыңдамаймыз, оң жақтан тыңдаймыз. Оң жақтан, одан кейін оң жақтан алдыңғы қолтық сызығынан тыңдаймыз. Одан кейін ортаңғы қолтық сызығынан тыңдаймыз. Алтыншы қабыртқа аралықтан. Одан кейін артқы сызықтан тыңдаймыз. Жетінші қабыртқа аралықтан тыңдаймыз. Одан кейін біз жауырынның артқы жағынан екі ойығынан тыңдаймыз. Екі ойық. Симметриялы. Одан кейін жауырынның асты жағынан тыңдаймыз. Бұны да симметриялы астыға бойлай тыңдап кетеміз. Визикулярлы тыныс шығады, дыбыс, ешқандай крепитация жоқ. Алдыңғыдан да, артыңғыдан да. Сау болыңыздар, рахмет.